Бүгін барлық мекемелерде мемлекеттік тулар төмен түсіріліп, қазақстандықтар ұшақ апатынан қаза болғандарды еске алды. Шымкенттік және оралдық студенттер қаланың бас алаңына жиналып, гүл шоқтарын қойды. Мұндай азалы шаралар еліміздің өзге де өңірлерінде өтті. Толығырақ арнамыздың тілшілері дайындаған бейне материалда. Қапияда ажал құшқан бауырларды еске алуды парыз санаған оралдық жастар бүгін ертемен орталық алаңға жиналды. Бір минуттық үнсіздік жариялап, Алматы маңындағы ұшақ апатынан қаза болғандарды еске алды. Біреуге ана, біреуге әке болған талай адамның арамыздан кеткені арқамызға аяздай батады, дейді жастар. Батыс Қазақстан облысы жастарының атынан осы Қазақстанда болған қайғылы оқиғаға жастарының атынан қайғырып көңіл айтқымыз келеді. Және де ауыр халге ұшырағандарға жазылып келсін деген тілек айтамыз. Шымкенттік жастарда Абай саябағындағы алауға арнайы барып, отандастарымыздың қазасына орай қаралы жиын өткізді. Қайғысы зілбатпан ауыр қаза бар қазақтың қабырғасын қайыстырып кетті. Осындай қайғылы жағдайды бұдан бұрында басынан өткерген өңір халқы қаза тапқандар мен жарақат алған жандардың отбасыларына көмек беруге де әзір. Өзіміздің университетіміздің атынан және жастарымыздың атынан бүгінгі осы қайғыға ортақтасып, қайғыны бөліссе жеңілдейді деген барлық осы жердегі туған туыстарына қаза болғандардың қайғыра отырып көңіл айтамыз. Егер қажет болып жатқан жағдайда көмек басқа да нәрселер керек болып жатса, біздің қаланың және біздің университеттің жастары барлық уақытта дайын екенімізді айтқымыз келіп отыр. Жалпы ұлттық аза тұту күніне орай елімізде бұған дейін жоспарланған мәдени шаралар кейінге шегерілді. Ақтаудағы Нұрмұхан Жантөрин атындағы музыкалық драма театрында спектакльдер болмайды. Билеттері бірнеше күн бұрын сатылып кеткен Мұрат Өскінбаев атындағы облыстық филармония ұжымының концерті де кейінге қалдырылды. Кешегі ұшақтың апатына байланысты бүкіл ел болып бірге қайғырып жатырмыз. Әншілеріміз бірге қайғырып, сол бүгінгі сол күнге бірге ортақтасып, бүгін концертті біз болдырмай етенге ауыстырып, сол оны да біз қуаныштымыз, чтоб мына халық сол жағдайды шын көңілімен түсініп, бәрі де сонда біз телефон арқылы, онлайн арқылы сол бәрімен хабарластық. Олар ешқайсысы бәрі бірге қайғысына ортақ екенін білдіріп, көңілін білдіріп, ешкім қарсы болған жоқ. 28-29 желтоқсан күндері концерт, біз енді сол 29 күні бір күнде екі рет қоятын болдық концертімізді. Қостанайда да бүгін алғаш рет қысқы отбасылық фестиваль өткізу жоспарланған еді. Қаралы күнге орай ауқымды шара кейінге шегерілді. Сондай-ақ осы күнге межеленген барлық мерекелік қойылымдар мен балалар ертеңгілігі басқа күндерге ауыстырылды. Қажетті ақпаратты өңір тұрғындары ұйымдастырушылардан біле алады. Әрбір мекеменің өзінің жеке парақшалары бар, сайттары бар. Қазіргі уақытта қай іс-шараның қандай күнге ауыстырғаны туралы ақпарат орналастырылып жатыр. Барлық азаматтар біздің осы қаралы жағдайды түсіне отырып, біздің осындай ұйымдастырушылық шешімдерімізге де түсіністікпен қарайды деп сенеміз. Мемлекеттік және жергілікті деңгейде өте-өте жаңа жыл қарсаңындағы шаралар Атырауда да кейінге қалдырылды. Жыл адамын таңдауға арналған салтанатты шара дүйсенбіге ауыстырылды. Бұдан бөлек Атырау халықаралық әуежайында Бек Эйр әуе компаниясы рейстерінен сатып алынған билеттердің ақшасы жолаушыларға кері қайтарылып жатыр. Әнуарбек Мырзатайұлы, Айбек Даутов аймақтағы тілшілердің көмегімен, хабар 24.